Солтүстік Қазақстан облысында соңғы 4 жыл ішінде бастау бизнес жобасы аясында 7000-нан астам адам оқу курстарынан өтсе, соның тек 1500-ы ғана несиеге қол жеткізген. Қалғандарына әлі де қаражат қажет. Осы орайда жуырда жергілікті кәсіпкерлер палатасында Атамекен Қызылжар деген атаумен микроқаржылық ұйым құрылды. Сәуір айынан бастап мұнда несие алу жөнінде 80-нен астам өтініш келіп түскен. Ұйымның тиімділігі мен бастау бизнес түлектерін қаржылай қолдау шарттары жайында әріптесім Дана Сәлімқызы баяндасын. Бастау бизнес жобасы аясында кәсіп ашамын деп білімін толықтырғандар көп. Оқуын оқиды, іске келгенде қалай қайтарымсыз грант алу үшін әрине жобаңды сәтті қорғап шығуын керек. Одан көптеу қаржы қажет болса банкке жүгіну керек. Кей жағдайда кәсібін кеңейткісі келген жандардың өтінімін кепілзат жетпегендіктен екінші деңгейлі қаржы ұйымдары мақұлдамай жатады. Жас кәсіпкерлерді толыққанды қолдау мақсатында Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы жер-жерде бастау бизнес түлектерін ғана қаржыландыратын ұйым құруды шешкен. 2017 жылдан бері біздің өңірімізде 7000-ға жуық азамат осы бастау бизнес жобасын аяқтады. Олардың ішінде 1500-ға жуығы жаңағы арзандатылған несиелер алды. Одан әрі біздің тәжірибеге сүйенсек, 3000-нан астам қатысушы жаңағы шағын несиеге қол жетпей тұр. Сол себептен бүгінгі күні біздің шағын несие ұйымы Атамекен Қызылжар атты несие ұйымы ашылды. Бұл ұйым біздің бастау бизнесті аяқтаған азаматтарға арналған ұйым, 6%-бен 7 жылға дейін шағын несие береді. Жаңадан ашылған микроқаржы ұйымына бүгінге дейін 80 солтүстік қазақстандық өтінім білдірген. Қазіргі таңда олардың өтініштері қарастырылып жатыр. Осы ретте айта кетейік, несиені 2017 жылдан бері бастау бизнес жобасы аясында білім алған түлектердің барлығы рәсімдей алады. Сондай-ақ тағы бір артықшылықты айта кетейік. Кәсіп бастағысы келетін азаматтарға несие алу үшін бизнес түрлері бойынша ешқандай шектеу қойылмайды екен. По данной программе Атамекен Қызылжар микроқаржылық ұйымында бастаулықтар кез келген бизнес түрін ашу үшін жылдық 6%-бен 5 жылға дейін несие ала алады. Ал ауыл шаруашылығына бағытталған бастамаларға 7 жылға дейін беріледі. Ауыл тұрғындарының әрқайсысына биылға қарастырылып отырған несие көлемі 7 миллион 200 мың теңге. Ал қала тұрғындары 19 миллион теңгеге дейін қарыз рәсімдей алады. Жалпы биыл бастау бизнес түлектерінің жобаларын қаржыландыруға солтүстік Қазақстан облысына деп 2 миллиард теңге бағытталған. Бұл қаражат ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры мен Атамекен Қызылжар микроқаржылық ұйымының арасында тең бөлінген. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.